Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгін 25-ші сабақ, екі жиынның бірігуі және қиылысуы. Бірінші есеп сұрақтарға жауап бер. Кіші дөңгелектің сыртында неше нүкте жатыр? Яғни бізде осындай екі дөңгелек берілген екен. Кіші дөңгелектің сыртында неше нүкте жатыр? Екі нүкте жатыр. Кіші және үлкен дөңгелектің сыртында неше нүкте жатыр? Екі нүкте жатыр. Үлкен дөңгелекте және кіші дөңгелекте неше нүкте жатыр? Кіші дөңгелекте санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Кіші дөңгелекте 6 нүкте бар екен. Үлкен дөңгелекте санайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Үлкен дөңгелекте 8 нүкте жатыр екен. Енді осы екі дөңгелектің мына қиылысуында екі нүкте бар екен. Яғни мына екі нүкте үлкен шеңберге және де кіші шеңберге де кіріп тұр екен. Екінші есеп. Үшке және төртке бөлінетін сандар жазылған қима қағаздар дайында. Екі сақинаны суреттегідей үстелдің бетіне қой. Оның сол жағына үшке бөлінетін сандар жиыны, оң жағына төртке бөлінетін сандар жиыны жазылған қима қағаздарды орналастыр. Енді тапсырма. Бізге мынандай екі дөңгелек берілген екен. Мына қызыл дөңгелекке үшке бөлінетін сандар, көк дөңгелекке төртке бөлінетін сандарды жазуымыз қажет. Үшке де, төртке де бөлінетін сандарды ата, олар қайда орналасады тапсырма. Енді үшке бөлінетін немесе төртке бөлінетін сандарды ата дейді. Енді үшке бөлінетін сандар жиынын жазатын болсақ, мысалға 6 үшке бөлінеді, 9 үшке бөлінеді, 12 де үшке бөлінеді. 12, 15 үшке бөлінеді, 18 үшке бөлінеді, 21 үшке бөлінеді, және де 24 үшке бөлінеді. Ал енді төртке бөлінетін сандар ол 8 төртке бөлінеді, және де 12 төртке бөлінеді, мінекі 12 тұр, 16 төртке бөлінеді, 20 төртке бөлінеді, 24 төртке бөлінеді, және де 28 төртке бөлінеді. 28 төртке бөлінеді. Енді үшке де төртке де бөлінетін сандарды ата. Олар қайда орналасады? Міне, үшке де бөлінетін сан, мына екі дөңгелектің қиылысуы осы жерде орналасады. Үшке де төртке бөлінетін сан, ол сан 12 саны. 12-ні үшке бөлсең 4, 12-ні төртке бөлсең 3 шығады. Солай емес па? Бізде мына жерде немесе деген сөз берілгендіктен біз мынандай таңба жазамыз. Үшке де немесе төртке бөлінетін сандар. Үшке бөлінетін сандар 6, 9, 15, 18, 21, 24 дедік. Төртке бөлінетін сандар 8, 20, 16, 28, 24 дедік. Яғни екеуінің қиылысу 12 саны. 12 санда екеу қиылысады. Яғни 12 саны 3-ке де, 12 саны 4-ке де бөлінеді. Екеуіне ортақ. Үшінші есеп. Құстардың атауын оқыңдар. Яғни мына жақ бізде, шеңберде бізде құстардың атауы, құстар. Мына жақ шеңберде бізде аңдар орналасқан екен. Аңдар. Олар қай шеңберде орналасқан? Аңдардың атауын оқыңдар. Олар қай шеңберде орналасқан? Ұша алатын жануарлардың атауын оқыңдар. Олар қайда орналасқан? Яғни бізде екі шеңбер бар, құстардың және аңдардың. Құстардың атауын оқитын болсақ, пингвин, түйе құс, ұшатын тиін, қарға, көк шымық, жарғанат екен. Ал енді аңдарды оқитын болсақ, түлкі, қасқыр,
ұшатын тиін, қарға, көк шымық, көк шымшық, жарғанат. Яғни екеуінің қиылысу жерінде осындай жануарлар бар екен. Ұшатын тиін ол аңдарға жатқанмен, бірақ ұша алатын болғандықтан ол құсқа да жатады. Қарға, көк шымшық, жарғанат та дәл солай. Мына екі шеңбердің қиылысуында орналасқан жандағы аңдар да, құстар да, бұлар аңдарға да жатады, құстарға да жатады. Төртінші есеп, суретте жиын элементтерін тауып, дөңгелекке фигура түрінде орналастыр. Фигураға әр сөздің бірінші әрпін жаз. Яғни мына фигура бізде аңдар жиынын білдіреді, яғни А деп қоямыз. Мына фигура бізде балықтар жиыны, бізде себебі балықтар да бар екен, мына жерде сазан. Мына фигура құстардың жиыны екен, құстардың жиына бізде шағала кіреді. Енді бізде жетіспейтін өсімдіктер, себебі қызғалдақ пен қарағай бар бізде, бұлар өсімдіктер. Өсімдіктер үшбұрышпен екен. Үшбұрышпен белгілік өсімдіктер. Және де жануарлар жиыны, дөңгелекке жануарлар жиыны. Оған керікті кіргіземіз. Бесінші есеп, сандарды оқы. 2, 47, 16, 8, 17, 32, 6 және 53 сандары берілген екен. Қиылысатын екі дөңгелек сыз. Мінекі екі дөңгелек сызып қойдым. Біреусі қызыл дөңгелек, біреусі көк дөңгелек. Қызыл дөңгелекке жұпсаңдар дейді. Мына жаққа жұпсаңдар. Ал мына көк дөңгелекке екі таңбалы сандар жазуымыз қажет екен. Екі таңбалы сандар. Таңбалы сандар. Орналастыруымыз қажет. Әрбір санды дөңгелектерге дұрыс жаз. Екі таңбалы жұп сандар жазылатын бөлікті бояп көрсет дейді. Енді екі дегеніміз жұп сан. Екі дегеніміз жұп сан, ол мына жаққа орналасады. 47 дегеніміз ол бізде екі таңбалы сан, 47. 16 дегеніміз бізде екі таңбалы сан, және де ол жұп сан. 16 деген мына жақта орналасады. 8 дегеніміз ол жұп сан. 17 дегеніміз екі таңбалы сан. 32 дегеніміз жұп сан, әмбе екі таңбалы сан. 6 дегеніміз жұп сан. Және 53 дегеніміз екі таңбалы сан екен. Яғни бізге екі таңбалы жұп сандардың жазылатын бөлігін бояп көрсетеді. Яғни мына бөлігі боялу қажет екен. Осы бөлікті бетіп бояп қойымыз қажет. Яғни 16 саны ол жұп сан, әмбе екі таңбалы сан. 32 саны ол жұп сан, әмбе екі таңбалы санға жатады. Алтыншы есеп, Әлия 9 теңгеден 5 дәптер және 540 теңгеге қойын дәптер сатып алды. Ал Сырым 9 теңгеден 4 дәптер және 345 теңгеге альбом сатып алды. Олардың қайсысы көп және қанша ақша артық жұмсады дейді. Мінекі есептің қысқаша жазылуы, Әлия 9 теңгеден 5 дәптер, қойын дәптер 540 теңгеге алған екен. Сырым 9 теңгеден 4 дәптер алған екен, және де альбом 345 теңгеге алған екен. Және де осындай меңзер жақша, жақшаны осылай қоямыз. Яғни белгісіз артық жұмсады, кім артық жұмсаған табуымыз қажет. Қанша теңге артық ақша жұмсаған екен. Енді бірінші Алиянікін санайтын болсақ, 540 қосу 9 көбейту 5 дейік. Сонда 540 қосу 9-ға 5-ті көбейтсек 45
мәні 585 болады. Енді сырымдықын санайтын болсақ, 345 қосу 9 көбейту 4. Яғни 345 қосу 36. 345-ке 36-ны қоссақ 381 болады. Енді әрине бұл Әлиянікі, бұл сырымдыкі. Әрине Әлия артық ақша жұмсап тұрғаны көрініп тұр, иә, яғни 585 теңге жұмсаған екен. Бірақ қаншаға артық екен? Есептеп көрейік. 585-тен азайтамыз 381-ді. Сонда 204 болады. Яғни Әлия 204 теңге артық жұмсаған екен. Жауабы Әлия 204 теңге артық жұмсады. Жетінші есеп, теңдеулерді шеш. Енді осы теңдеулерді шешетін болсақ, 27 бөлу А тең 5 қосу 4. 27 бөлу А тең 9. А-ның мәнін табамыз. А тең 27-ні бөлеміз 9-ға. А тең 3-ке. Енді орын-орына қоямыз. 27 бөлу 3 тең 5 қосу 4. Яғни мына жағы 9-ға тең, мына жағы да 9-ға тең екен. Келесі, 100 азайтылған Y тең 17 қосу 64. 100 азайту Y тең 17-ні 64-ке қосатын болсақ 81. Y-тің мәнін табамыз. 100-ден азайтамыз 81-ді. Y тең 19. Енді орын-орына қоямыз. 100 азайту 19, 17 қосу 64. Яғни 81, мына жақта 81. Келесі есеп. А көбейту 8 тең 15 қосу 9. А көбейту 8 тең 15-ке 9-ды қоссақ 24. Яғни біз барлық теңдеулерді, барлығы күрделі теңдеулер, соларды жай теңдеуге айналдырып алдық. Енді А-ның мәнін табамыз. 24-ті бөлеміз 8-ге. А тең 3. 3 көбейту 8, 15 қосу 9. Яғни 24 тең 24. Сегізінші есеп, дұрыс пікірді тап. Дөңгелектердің ортақ бөлігінде қызыл заттар немесе қызыл шарлар орналасқан. Мына ортақ бөлігінде дөңгелектердің дейді. Қызыл заттар немесе қызыл шарлар орналасқан. Иә, бұл дұрыс пікір. Қызыл заттар мен қызыл шарлар орналасқан. Дұрыс. Бұны дұрыс дейміз. Дұрыс пікір екен, иә. Енді дөңгелектердің ортақ бөлігінде қызыл және дөңгелек ойыншықтар орналасқан. Дөңгелектердің ортақ бөлігінде қызыл және дөңгелек ойыншықтар орналасқан. Бұл да дұрыс пікір екен. Келісеміз. Енді сұраққа жауап бер. Барлық ойыншықтар қанша? 1, 2, 3. Барлығы 3 ойыншық бар екен, иә, бізде. Мына юла, көлік машина, мынау доп. 3 ойыншық бар екен барлығы. Қызыл шарлар қанша? 1, 2, 3. 3 шар бар екен қызыл шардан. Барлық шарлар қанша? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Барлығы 7 шар бар екен.